Абай облысының Аксуат ауданы Көкжыра ауылында волейболдан облыстық турнир өтті. Спорттық дода осы ауылдың төл перзенті, қоғам қайраткері, Ішкі істер министрлігіне еңбегі сіңген полиция полковнигі бір туар тұлға Дәлелхан Сабуровты еске алуға арналған. Менің ағайым Дәлелхан Кәмелбекұлы Сабуров 1955 жылы осы Көкжыра елінде дүниеге келген. Жаңағыдай осы мектепті, осы мұқтарайды орындағы мектепті 72 жылы бітіріп, 73 жылы бітіріп, Қарағанды жоғары милиция мектебінде барып түсіп, көп жылдар ішкі істер саласында басшы құрамда қызмет атқарған. Бірталай департаменттердің басшысы болған, тергеу саласында негізі тергеуші, негізі тергеу саласында көп қызметтер атқарған. Мынау үлкен Москвада ішкі істер академиясын қызыл жаңа дипломмен бітіріп, оларда үрдіс бар, қызылмен дипломмен бітіргендердің бәрін жаңағы құрметті тақтаға ілу. Сондықтан әлімге дейін сол кісінің фотосы сол Москваның академиясында құрметті тақтасында ілініп тұр. Төлеутай бабамыз, қылыш атамыз екен, соны тауып жаңа есіңдер ғой, жаңа қорғанда сол кісінің басын көтеріп жаңағыдай үлкен мұсылмандық жолға бет бұрған адам. Оның берісінде мынау Қабынбай бабамыздың Астана қаласындағы ескерткішін салуға көп еңбек сіңірген. Сондай елде сол Дәлелхан Кәмелбекұлының шейінінен шыққан, талай өзі тәрбиелеп өсіріп шыққан ішкі істер органдарының қызметкерлері бүгін салада істеп жүр. Соның барлығын осы елге деген, жерге деген қызмет, осы ауылға көп қызмет істеген, ерім жерім деген кереметтей отаншыл, елін сүйген азамат болған. Дәлелхан ағамызды біз бала кезден білеміз. Бізден 3-4 жыл жоғары оқыды мектепте, ағамызбен оқыды, бірге үйде жүріп, бірге араласып, содан ол кісі Астанада қызметте болғанда мен бір 2001 жылы әлем чемпионатына балалар апарғам, Қазақстан чемпионатына. Сонда біздің Семейдің балаларын Шығыс Қазақстанның және Қабынбай бабамыздың басын апарып, сол кісі назары міне балаларын жолына сияқты, соны барып сол жастардан екі баламыз финалға шығып, біреу екінші орын, біреу бірінші орын алып, сонда Қазақстанда неде және Астана қаласында, ол кезде Ақмола еді. Содан сол бір баламыз келесі жылы 2002 жылы Ақсуаттың баласы, өзімнің ұлым Қанат Ілияс әлем чемпионы болды бокстан. Сонда ағамыз айтқан, міне осы баланың жолы ашылады деп, сондай ол керемет көріпкел болған. Қазір енді ағамыздың атынан жаңа турнир өтіп жатыр, жылдалық өтетін традиционный турнир, бәрі жақсы үлкен ұйымшылдықпен өтіп жатыр. Москвада мен высшая школа тренировкада оқыдым. Ол кісі высшая школа КНБ-да оқып жатқан. Содан кейін Қабдиев Қуаныш деген ағамыз екеуі класстас, ол кісі высшая школа МВД-де оқып жатқан. Москвада сол Қуаныш ағаның үйінде кезігіп, сонда керемет бауырмал кісі болатын. Москвада осы бүкіл қазақстандықтар оқиды ғой, жаңағы высшая школада жан жақты. Сонда ана бүкілінің бәрін ұйымдастырып, сондай керемет ұйымдастыру қасиеті мықты болған ағамыздың. Ол кісі елім маған не береді емес, мен еліме не беремін деп қызмет еткен адам. Ол кісі жаңағы өзінің бүкіл ғұмырын ішкі істер саласына, одан кейін өзінің халқына еңбегін тигізу үшін өткізді. Осындай волейбол, футбол әртүрлі жарыстар өткізетін. Соның арқасында спорт комитеттерінен, министрліктерден алғыс хат алды, оны мысалы барлығымыз білеміз. Сол кісінің бастамасы қазіргі таңда жалғасып келе жатыр. Және де мына Ырзбай атаның кесенесі бар, сол кісі бастап Бәлелхан Камалханұлы аяқтаған. Ол да мысалғы елдің игілігі үшін жаңағы мемлекетке өткізіп берді. Басынан аяғына дейін өз қаражаттарына салып, ол кісілер жаңағы мемлекетке тегін халықтың игілігіне беріп отыр. Соның барлығы ол кісінің енді елге жасаған жақсылығының әлі күнге дейін пайдасы деп ойлаймын. Еліміздің тыныштығын қорғайтын ішкі істер органдарында 35 жылдан астам уақыт қызмет атқарған Дәлелхан Камалбекұлы өз ісіне жауапкершілікпен қарайтын, ұжымды және жұмысты шеберлікпен ұйымдастыра білетін. Дәлелхан Камалбекұлының ұшқан ұясы мен өскен ортасы,
өнегелі өмірі мен қызметі, елге жасаған істері оның әріптес досы Қайырбек Шыныбаевтың «Қыран тағдыр» атты кітабында жазылған. Дәлелхан екеуміз бала күнімізден бірге өстік. Оқу бітіргеннен кейін қайда оқуға барамыз деп келіскенде, ол Қарағандының заң оқуына түсті, мен Алматының қазгудың заң оқуына түстім. Соны екеуміз бітіргеннен кейін Аягөзден бастадық. Одан кейін әр жерлерде бірге жұмыс істеп жүріп, бір 10 жылдан кейін Семей облысына, Семей облысы ішкі істер бөлімінің орынбасары болып, тергеу бөлімі соған ауысты. 2 жылдан кейін мен Семей қаласының прокуроры ауыстым. Ол жерде де қоямын болдық, көп жұмыс істедік. Енді Дәлелханның өзі бір ерекшелігі бұл бір жанып тұрған от секілді. Бір нәрсені ойына алатын болса, оны енді ол тындырмай қоймайды. Содан кейін біреуге бір көмек керек болатын болса, ол енді соны туысқанындай көріп, сондай бір абзал, адал, үлкен тұлға болды. Дәлелхан досыма арнап «Қыран тағдыр» деген кітап жазған, содан оқып танысуларымызға болады. Дәлелханның рас өмірі сол қыран секілді. Бұл самға жоғары көтерді, керемет жылдам. Сол тағдыр қыран секілді. Содан кейін ешкім ойламаған жерден кенеттен өмірден озып кетті. Сон тағдыры сол қыран секілді керемет өте тұлғалы биік адам болды. Дәлелхан Сабуровты еске алуға арналған турнир осымен 11-ші мәрте ұйымдастырылды. Дәстүрлі жарысқа Семей қаласынан, Аягөз, Жарма, Көкпекті, Ақсуат аудандарынан, Көкжыра, Көкжайық, Сәтбаев, Кіндікті ауылдарынан және Марат Имашев атындағы спорт мектебінен жасөспірімдер қатысты. Дәстүрлі турнир Дәлелхан Сабуровтың інісі, Дүниежүзілік қазақ күресі федерациясының бірінші вице-президенті, белгілі меценат, Шығыс Қазақстан облысының құрметті азаматы Бәделхан Қамалханұлының үйт қобылуымен үздіксіз өткізіліп келеді. Ол кісі ерте кетті, 53 жасында дүниеден озды. Содан бастап, 2010 жылдан бастап бұл турнир алғашында аудандық деңгейде өтіп жүрді. Қазір облыстық деңгейде өтеді. Былтыр 10 жылдығын атап өтті. Биыл 11-ші жыл өтіп отыр. Бұл өтіп жатқан турнирдің мақсаты. Біріншіден, мынау Дәлелхан Кәмелбекұлын жас кейінгі өскелең жас ұрпақ білсін деп, оның патриоттық жұмыстарын, патриоттық сезімін ойларына дарысын деп, осындай жаңаның бір екіншісінен мына волейбол турнирі, бұл негізгі қазіргі заманауи ойын, өздерің білесіңдер, волейболды бір жерде ойнайды. Оқушы кезінде де ойнайды, студент кезінде де ойнайды, қызметкер болса да ойнайды, егде жасқанда отырса да ойнайды. Сондықтан бұл универсальды ойын, әрбір біздің қазақтың баласы осындай ойынды меңгерсін деп, әдейі осындай турнир ұйымдастырып отырмыз. Бүгінгі күнде қазір осымен осы спорттық түрімен айналысатын аудан жастары көптен көп өзін көріп отырсыздар қалай болып жатқанын. Сондықтан мен ойлаймын, турнир өз мақсатына жетті. Қазір волейбол турнирін біздің өлкеде басты ойын деп есептейді. И бәрі соған сонымен шұғылдануға жаңағы бет бұрып жатыр. Ақсуат ауданында мұндай дүбірлі тойлар жиі өткізіліп жатады. Бұл елдің берекесін, бірлігін жаңағы қасиетін көрсетті деп есептеймін өз басым. Жаңағы өздеріңіз көріп отырған алғашқы ойындардағы жаңағы жастардың жаңағы рухын, табандылықтарын көрдіңіздер, қандай жаны ойнап жатыр, иә? Бұл біздің қазағымыздың бойындағы рух міне ашылады осыменен. Бұл кісі құқық қорғау органының саңлағы, өмірін соған арнаған, елдің тыныштығын арнаған, сол саланың дамуын арнаған айталық. Ол өзі сол салада ғана біте қайнап, дамытып, өзі кәсіби деңгейде өсіп қана қойған жоқ. Ол жаңағы осы туған елге, жерге деген махаббатымен, сүйіспеншілігіменен елдің есімде қалған азамат. Аудандық спорт фестивалі аясында өткен волейболдан жарыста жиыны 13 команда бақ сынасты. Тартысты бәсекеде ұл-қыздардан құрылған командалар бар шеберліктерін көрсетті.
Бул жарысты көбүнесе спортчулар әлеуметтік лифт деп атайды. Өйткені бул жарыстан жеңімпаз болған спортчыларды Алтай, Жетісу, мысалы, Қуаныш сынды волейбол әуесқой клубтары алып кетіп жатады. Өйткені бұл жерде өзінің шеберліктерін көрсеткен балалар қарап отырады, сонан представителдері, жаңағы бапкерлері келіп. Қоғам белсендісі Алмас Айтмұқаш осыдан 11 жыл бұрын ұйымдастырылған алғашқы турнирдің қатысушысы. Алғашында ауылдардың арасында өткізілген жарыстың ауқымы кеңейіп, бүгінде облыстық деңгейде өткізіліп жатқандығына ризашылығын білдірді. Енді бұл ойынның басты мақсаты облысымыздағы осы спортшы жастарды қолдау, және енді бұл білесіздер, Дәлелхан ағамыз осы облысқа, Қазақстанға белгілі мынау заң ғылымдарының кандидаты, құқық саласында біздің осы мемлекетімізге еңбегін сіңірген көшбасшы тұлға. Осы орайда мен 2013 жылы осы турнирдің қатысушы болып ойнаған болатын. Бүгінгі таңда 10 жылдан аса тарихы бар дәстүрлі волейбол ойынына айналғанына өте қуаныштымын. Енді қарап отырсақ, бұл біз ол кезде ең алғашқылардың бірі болып аудан көлеміндегі, яғни мынау Ақсуат ауданы, ол кезде Тарбағатай ауданы құрамындағы ауылдардың арасында өткен болатын. Енді бүгінгі таңда ол кең көлемде, яғни Жарма, Аягөз, Бесқарағай сынды басқа да аудандардан келіп жастар қатысып жатыр. Әрине, бұл дегеніміз мынау спортқа деген жастардың қызығушылығын, мынау жастардың бойында жігерді, ынтаны, қайраткерлікті осы волейбол арқылы мен ойлаймын қалыптастыра аламыз. Енді бұның ұйытқысы болып отырған бүгінде Дәлелхан ағамыздың інісі Бәделхан Камалханұлы бұл іс-шараны өзі ұйымдастырып, жылма-жыл дәстүрге айналдырды. Енді мынау қазақта сөз бар ғой, аға ішкен бұлақтан іні де су ішеді дейді. Сондықтан да Бәделхан ағамыздың бұл көрегенділігі, бұл елге, жерге, спортқа деген жанашырлығы деп білемін. Бұл енді спорттың ең қызық тұсы мынау ең соңғы финалдық кезең. Финалдық кезеңде бұл Тарбағатай, Ақсуат ауданынан белгілі мынау бұрындары бірінші орында шығып жүрген командалар бүгінгі таңда ауысқанын көріп отырмыз. Енді бұл дегеніміз спорт саласының тек бір ғана ауылда ғана, бір ғана ауданда ғана шектеліп қана қалған емес, басқа аудандарда да осы волейбол ойындары дамып жатқандығын көрсетеді. Сондықтан да алдағы уақытта спортшыларымызға қолдау білдіру керек, осындай дәстүрлі турнирларды өткізіп тұру керек. Сонда ғана елдің мынау жігерлі азаматтары осы спортқа қарай бейімделіп, ары қарай да көк туымызды, көк байрағымызды көк аспанда желбірете береді деп ойлаймын. Спорттық шараны ұйымдастырудың ең басты мақсаты салауатты өмір салтын насихаттап, жас волейболшылардың шеберлігін шыңдау. Себебі барлық жастағы ел азаматтары арасында бұқаралық спортты дамыту маңызды дейді ұйымдастыру алқасының төрағасы Нұрбек Маратов. Президентіміз айтып өтті ғой, қазіргі таңда ең бастысы ауылдардағы бұқаралық спортты дамыту керек. Сол мақсатта жүріп жатқан жұмыстар. Ең бастысы спортшылар арасындағы достықты нығайтады. Өйткені әр аудан келіп, мысалға бір-бірімен араласып, дос болып кетіп жатады осы жарыстан кейін. Және де өздеріңіз көріп отырсыздар, спортшыларды күтіп алып, жаңағы жататын орны, тамағына дейін осы Ақсуат ауданы көтеріп алып жатыр. Өңіріміздің әр ауданынан келген қатысушылар жақсы дайындықпен келген. Турнир жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттап, олардың арасындағы достық қарым-қатынасты нығайтуға оң әсерін тигізеді. Бұған қоса еліміздің дамуына үлес қосқан азаматтардың өмір жолымен таныстырып, өскелең ұрпақтың рухын оятады. Жарыс жалпы жақсы өтіп жатыр. Қарсылас команда мықты болды. Дегенмен де біз ойында алып тұрған. Бұның алдында өзі Шар ауданындағы жарыста болған едік. Волейболдан мен өзімді еркін сезінемін. Бұл волейболдың аурасы ерекше ғой негізі жалпы. Басқа ойын спорт түрлері де ұнайды, бірақ көбінесе біздің ауылда волейбол қатты дамығандықтан волейбол өзіме жақсы ұнайды. Мезгіл сайын өтіп тұрса жақсы ғой. Балалар бір бірімен танысады, спорттық тәжірибе алмасады. Ақсуат бізден алыс қой, біз Ақсуатты көрдік анау жақтан келіп. Тауларын көрдік, табиғат керемет сондай. Жарыс қорытындысы бойынша қыздар арасында бірінші орында Семей қаласының нөмірі 47-ші мектеп оқушылары, екінші орында Семей қаласының нөмірі 19-ші мектеп оқушылары, үшінші орында Көкпекті ауданынан келген оқушылар жеңіп алды. Ал ұлдар арасында бірінші орын Жарма ауданы, екінші орын Аягөз ауданы, үшінші орын Көкпекті ауданынан келген оқушы спортшыларға бұйырды. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздарға арнайы кубоктар, диплом және сыйлықтар табысталды.